Дәл осы жазатайым оқиғалардың алдын алу тақырыбын Астана қалалық төтенше жағдайлар департаментінің бас маманы Бекзат Ералинмен жалғастырамыз. Бекзат мырза, қайырлы күн. Қайырлы күн. Бекзат мырза, айтыңыз, енді көп қабатты үйлерде тұратындар ең алдымен қауіпсіздіктің қай қағидасын қаперде ұстауы тиіс? Ең бастысы балалардың қараусыз қалдырмауын сақтаған жөн. Себебі көп балалар ересектердің қарауынсыз қалып, терезелерден құлап кетіп жатқан жағдайлар орын алып жатыр. Сол себепті балаларды түсіндірме жұмыстарын жүргізу керек, және подоконник дейді ғой, соның алдына жұмсақ жиһаздар мен шкафтарды қоймаған жөн, себебі балалар соның үстіне мініп, ойнап жатып, құлап кетуі мүмкін. Үшіншіден, қауіпсіздік құлыптарын орналастырған жөн, себебі сақтансаң ғана сақтайды дейді ғой. Сондықтан сондай қауіпсіздік шараларын алдын ала жасаған дұрыс деп ойлаймыз. Енді қауіпсіздік мақсатында тор қойғызған азаматтар бар, бірақ тор қойғызу дұрыс емес деген жаңа бізде сюжетте де айтылды. Бұл өрт қауіпсіздігі ережелеріне сәйкес терезелерге торларды қоюға болмайды, себебі өзіңізге мәлім, өрт болған кезде адамдар негізгі эвакуациялау жолдары арқылы шыға алмай қалса, қатты түтін болып, өрт шығып, туындап, қиындап жатқан жағдайда біздің құтқарушылар және өрт сөндірушілер авариялық шығу ретінде терезені қолданады. Сол себепті терезеден адамдарды құтқарып және эвакуациялап жатыр. Демек, осында қаперде ұстау керек. Осында, әрине. Енді мына құрылыс компаниялары жаңа үй салған кезде терезелерге қауіпсіздік құрылғыларын орнатуға тиіс екен. Бұл талаптар қандай нормаға сәйкес орындалады? Құрылыс нормаларына сәйкес құрылыс салушы 2018 жылдан бері жаңа салынған үйлерге осындай қауіпсіздік құлыптарын орнатуы тиіс. Осы нормалар Қазақстан Республикасы заңнамасына сәйкес құрылыс нормаларында жазылған. Бұл дегеніміз осындай жазатайым оқиғалардың алдын алуына бағытталған болатын. Бұл нормалар қазірде сақталып жатыр ма? Қазіргі күнге жасалып жатыр, сақталып жатыр. Енді мына тұрғындардың арасында түсіндіру жұмысы қаншалықты жиі өткізіледі? Астана қаласының төтенше жағдайлар департаментінің қызметкерлері күнделікті қазіргі таңда осы бағытта алдын алу шараларын жергілікті атқарушы органдармен және полиция департаментімен бірлесіп, көп қабатты тұрғын үйлерде үгіт-насихаттық жұмыстарын жүргізіп жатыр. Қазіргі таңда 800-ден астам тұрғын үй қамтылды, 5000-ға жуық жадынама әр кіреберісте және лифттарда орналастырылды, және 6000-ға жуық тұрғындармен түсіндірме жұмыстары жүргізілді. Мұндай жұмыстар тек Астанада ғана емес, бүкіл Қазақстан бойынша жүргізіліп жатыр. Жақсы, рахмет сізге, Бекзат мырза. Сәттілік тілеймін ары қарай. Енді еске сала кетейін, біздің студиямызға келіп, өзінің пікірін білдірген Астана қалалық төтенше жағдайлар департаментінің бас маманы Бекзат Ералин болады. Рахмет сізге, біз жалғастырамыз.